Нью-Йорк қаласының жаңа мэрі сайланды. Осыған дейін аты шықпаған 52 жастағы адвокат Билл де Блазио мегаполисті 1989 жылдан бері басқаратын алғашқы демократ. Ол республикашыл Майк Блумбергтің орнын басып отыр. Бұл сайлау президент Барак Обама билікке екінші мәрте келгеннен кейінгі ең елеулі оқиға саналуда. Ал бұқаралық ақпарат құралдары солшыл көзқарас үшін Блазионы америкалық коммунист деп атап, Че Геварға теңейді. Сайлауалды науқанда Блазио Американың басты шаһарын көркейтуге, қолжетімді баспана тұрғызуға, байлар мен кедейлер арасындағы алшақтықты азайтып, коммуналдық қызметтің жұмысын жақсартуға, сондай-ақ жуық арада жылдық кірісі 500,000-нан асатын азаматтарға салықты көтеруге уәде берді. Біз көтерген мәселелердің бір күнде шешілмейтіні анық. Дегенмен халық жарқын болашақ үшін дұрыс таңдау жасағанына сенімдімін. Нью-Йорк әрбір тұрғынның өмір сүруіне ыңғайлы болуы керек деп есептеймін.